Мұнайлы ауданындағы көп мейрамхананың бірі тұрмыстық техника сататын дүкенге айналып жатыр. Наурыздан бері табысыға қалған кәсіпкер осындай шешім қабылдаған. Бизнесінің бағытын басқарнаға бұрған мейрамхана иесі жиһаздарын сатып, ғимаратты жөндеуден өткізіп жатыр. Бұл Мұнайлы ауданындағы орталық көшелердің бірі. Жол бойында орналасқан мына мейрамханалар өңір тұрғындарына жақсы таныс. Себебі пандемияға дейін мұндағы әр мейрамханада кемінде аптасына 3-4 рет той болатын еді. Ал қазір карантин, той жоқ. Мейрамханалардың жұмысы уақытша тоқтап тұр. Бірақ кейбір мейрамхана иелері кәсібінің бағытын өзгерткен. Лаура Алиева 5 жылдан бері мейрамхана бизнесмен айналысқан. 300 орындық тойхана сұранысқа ие еді дейді ол. Қазір бәрі тоқтады. Бірақ бизнес жүргізуге алған несиесі бар. Төлеу керек. Карантинде ойлана келе мейрамхананы электроника сататын дүкенге жалға берген. Қазіргі таңда бәрімізге белгілі мейрамхана жұмыстарына шектеу қойылған. Жағдай тұрақталғанға дейін көп мейрамханалардың жабылып қалу мүмкіндігі де бар. Сол себептен біз бизнес бағытын өзгертуге шешім қабылдап, өзіміз Сүлпак дүкеніне ұсыныс білдірген болатынбыз. Себебі Мұнайлы ауданында осы жақын жерде бұндай дүкен жоқ, электроника және техника сататын. Жалпы мақсатымыз ғимаратты қайтан іске қойып, жергілікті халықты жұмыспен қамту болатын. Қазір жаңадан ашылатын дүкенге жұмыс істейтін қызметкерлер іріктеуден өтіп жатыр. Барлығы да аудан тұрғындары. Алыстан арбаламай, жақын жердегілерді жұмыспен қамтуды көздеген. Жалпы Мұнайлы ауданында 46 мейрамхана бар. Тағы 8-і салынып жатыр. Құрылыстары карантинге дейін басталған. Бірақ оның екеуі кәсібінің бағытын өзгертуді ойлап жүр дейді жауаптылар. Қоғамға қажетті кәсіп түрін онлайн меңгеріп жатқандар да бар. Наурыз айынан бері 3 поток оқытып, 166 адамды оқытты. Одан басқа да 1 күндік, 2 күндік қысқа курстар оқытылды. Бұдан басқа да сол кездегі пандемияның кезіндегі даму кәсіпкерлікті қолдау қоры арқылы 40 шақты адам оқып өзінің сертификатын алып, айтқанда бизнесінің қыр-сырын үйреніп оқу курстарын аяқтады. Еңбек бағдарламасы аясында қазіргі таңда біздің ауданға 380 миллион теңге қарастырылған болатын. Соның қазіргі таңда 69 өтінім қабылдап, 68-і мақұлданды, 332 миллион теңге айтқанда адамдар несие алды. Мемлекеттік бағдарлама аясында 60 адамға кәсібін жүргізуге 555 мың теңге қайтарымсыз грант берілген. Мұндай грант жыл соңына дейін тағы да беріледі дейді жауаптылар. Айман Нұрмағамбет, Рамазан Бүркіт, жаңалықтар.